күнде суарып, күтіп жүреді екен. Алмағаш гүлде, күндердің күнінде алма бере бастапты. Құл жайына қуанып, оны суарып, бар орыстан сол ағаштың маңайын төкседі екен. Алмағаш өсе-өсе, бұтақтары пайда болыпты. Олар да алма бере бастапты. Мәне, менің үрім бұтағым көбейді. Енді мен қожайыныма жемісті екі еселеп берем, үш еселеп беретін болам, деп айқайлайды екен. Сонда өсіп жетілген бұтақтары, жоқ, сен өзіңше, біз өз бетімізше өмір сүреміз, депті. Алма ағаш таңданып, қалайша, сендер менің түбірімнен таралған жоқсыңдар ма? Менен қоректенген жоқсыңдар ма? Бұларың қалай? Қожайыным суарғанда суды ең алдымен мен сіңірем. Сонан соң сендерді нәрлендірем. Қалайша, қалайша сендер өз беттеріңмен боласыңдар, деп күйінеді екен. Сонда бұтақтары, сен кімсің соншалықты? Сен берген алманы біз де береміз, одан атырып та береміз, иә, одан атырып та береміз, деп тұс-тұстан айғайлап жабылып кетеді екен. Алмағаш не істерін білмей, күйінгені соншалықты, бірте-бірте сола бастапты. Ағаш сола бастаған сайын бұтақтардың жандары шығып айғайлайды екен. Ей, алмағаш, дұрыс айтасың, біз сенен жаралдық, сенен таралдық, сен біздің түбіріміздің, деп жалынатын көрінеді. Қожайында ағаш сола бастаған соң суармай қойыпты. Күнге күйіп кеткен көрінеді, бұтақтары да күйіп кетіпті. Міне, солай. Мама, мама, мен дәу болғанда Асқар ағама ұқсап бастық болам. Сонан соң үлкен қалада тұратын болам. Әрине, құлыным, сен жеткен соң оқуға барасың, инженер боласың. Жоқ, мен бастық болам. Ой, ақымағымай, бастық дегенің сол инженер емес пе? Оқуды бітіресің, сонан соң үлкен қалада тұратын боласың. Ал мен, мама, мұғалім боламын. Иә, қызым, сен мұғалім боласың. Балаларға тәлім-тәрбие бересің, оқытасың. Бірақ мен Айжан апай сияқты қатал мұғалім болмаймын. Жарайды, ботам, ақылыңнан айналайын, дұрыс айтасың. Балаларға мейірімді, қайырымды болуың керек. Дәрігермін, балаларға ине пісем, ал олар жылайды. Жыласа жылай берсін, оның есесіне ауырмайтын болады. Мағанда ине піскенде мен жыладым ғой, бірақ сосын жазылып кеттім, я, мама? Я, балапаным, сен дәрігер боласың, мен қартайғанда емдеп жазасың. Жоқ, мама, сен еш уақытта қартаймайсың. Көңіліңе рахмет, ботам. Ал біздің мақсат ұшқыш болады. Мен ұшқыш боламын! Мен өскенде ғашқи боламын!
менің алдына бір автобус келіп тоқтады ғой. Әй, білмеймін, ол әкесі енді келіп қалар. Мазасызданбай демалсаңшы, келеді ғой. Мен есік алдында болам. Олардың келгенін күтем. А, айтпақшы, мама, балаларды менің бөлмеме жатқызайық. Онда салқын, және ешкім мазаларын алмайды. Әй, жарайды, жарайды. Ең алдымен келсін сөздері. Бар, тамағың іш. Тәбетін тартпай тұр. Мен кеттім онда. Уф, белім ай. Апырай, осы соң кездер белім шығарыла беретін шығарыпты. Мен бүгін балаларым келеді деп дайындалып жатырмын. Әлгі мақсат бәріне телеграмма салды. Әй, сонысы бекер болды. Жұмыстарына босай алса бекер әуреліп тауып. Бәрі шығарып жүрген сол, туған күніне бәрі келу керек деп қоймай, жыл күнімді алдын ала есептеп, қамысқа толдым дейді. Мен оны ұмытып та кетіппін. Әйтеуір мектепте жүргендерінде открытка беріп, гүл сыйлап құттықтап жатармын. Алпысқа толғанымды ерекше атап өту керек деп қояр да қоймай қойды. Бұрын ондай жасап көрмеген адамға реакция екен ау. Мен балаларымды өсірдім, жеткіздім. Әкелерінің жоқтығын білдірмедім. Түтінін сөндірген емес. Енді міне, бәрі жиналып менің тойыма келейін деп жатыр. Мен есерсі екен бірақ. Мен негізі бақыттымын ғой. Ұлымды яға, қызымды қияға қондым. Бәрі де бір-бір маман есім. Менде енді арман бар ма? Әй, осы деп мақсатым болмаса. Жастайынан ғашқыш боламын деп армандап жүрек. Бас қашып қойып, үйдің төбесіне шығып, ағашқа да шығып ойнайды. Қамша жағалсам да түспей қояды. Ақыры сөйтіп жүргенде құлап, екі аяғы белінен төмен қарай істемей қалып. Осының дұрыс болды, мама! Енді сенің қасынан ешқайда кетпейтін болдым! Деп қалқындап та қояды. Қайтысынен жазым ғой жазым. Одан құтыла алмай. Баламның шықса, зерігеді. Басқа жастарға ұқсап, көшеге шығып қыдырады алмайды. Күні бойы кітаптан көз алмайды. Болмаса, бір нүктеге қарап, сау ойланып отырып алады. Әй, кезеріне қорқам. Не ойлап отыратынын білмейді. Шамасы ағасын, апалар қатты сағынып жүр. Өзімен өзі шахмат ойнағанын көрсең. Ол, мама, әлі келген жоқ. Әй, келеді ғой, сонша неге әбігерлендім? Көкем қаймақ жасы көруші еді. Қаймақ жырап қойдың ба? Я, баш мазасыдан ғой. Алма сайна барды, менің білмеймін жақсы. Және, мама, менің кішкене кезімдегі велосипедім қайдеді. Шатырда мен өзі. Білмеймін, шаң-шаң болып жатқан шығатын жерде, оны қайтпексің? Алмас кетпеймін, сүрт берші. Ай, жарайды, сүрт тұрса болыпты да онда. Мама, мұнау машинаның дауысы емес пе? Жоқ. Әне, тағы да шықты. Мақсат, ау, мен ештеңесі тұрғам жоқ? Әне, тағы да шықты, солар келіп қалды ғой деймін. Сен дайындала бер, мен барып қарсы алайын. Келесі жол тауып әкелем. Әкелем дедің ғой? Қашан? Қар түскенде ме?
Әй, осы сендер баланың көңілін алдай сауатта бермейді екенсіңдер. Иә, ал жұмысың не болды? Сен жүрмін бала бақшада. Жақсы бол, мұғалімдің қайда? Ақшасы көп, бала бақша мен еріп жүрсемін. Ә, солай. Ал сен Ләйләні көріп тұрамысың? Өткенде келіп кеткен баласы ширап қалды. Ләйлә сондай әріп, керісінше зақымет күйеу бала шкаф болып барады. Әй, сен сонау құрттан Ләйләні жендіріп бе өзің барып тұрмайсың ба? Уақыты құр-құр бола ма, мама? Дайын келеді, барам деп дайындалып жүрген, күйеу бала өз кемеге сауда жасайын деп кеткен көрінеді. Ей, байымсай, жалғыз өзі қалай қорықпай жүреді екен? Әй, өздер келеміз деп пе еді? Келеміз деген, күйеу бала ойбай, машина тауып отырам, дайын отырыңдар деп күшейіп кеткен. Сенбеймін соған. Әй, жат тоқтап, қазір Ерғали да келіп барып, бану келініңіз келсе тіптен ұят болар. Сәлеметсіз бе, мама. Туған күніңізбен. Амансың ба? Иә, қайырлы қалай? Болады. Айтпақшы, Мақсат қайда? Көрінбейді ғой өзі. Әй, осында жүрген, неге байқамай қалды екен? Көршілердің үйінің біреуінде болар. Мынау бақшадағы алма өріп бүлдіргендер әдемі істеп түсіп жатыр. Ол бала тіпті оларға. Енді жинап алатын ешкімді Мақсаттың шамасы келмей, ал менде тіптен уақыт жоқ. Енді оба болса қайтеміз, өздерімде келмей кеттіңдер. Дұрысы, сен барып жина, үйге алып кетіп, бәрене қайнатып алайын. Мәшелек ал қолына. Оо, мама Ләйләләр да келді. Қалайсыңдар? Ей, саған не болған? Жылайын деп тұрсың. Не болды? Тұрай тұр. Әкел. Бүйткен машина. Жұқтап жатыр екен ғой, айна көзіңде ашпайды. Әкеңе тартып кетті. Иә, қалай жеттіңдер? Ой, жетіп қойды үйшілер. Не болған? Ей, анау Зарқынбек бір машина тартқан екен. Жол бойы тоқтап қанымыз шықты ғой. Запорожье шетінде 100 рет тоқтап. Ақыры 100 метр ол біз сүресе, 100 метр қызан сүресе. Ой, құрып қалсын беткенше келмей қоя берген. Онысы мен мына күнде сүйеніп тұрып алды ғой. Ләйлә, не болды соншама? Мені мақтап жатсың ба? Техникасын байтырмай? Қайта, орта жолға дейін әкеліп тұрсақ ғой. Эх, қазір қымбатшылық заманда кім көнеді? Сен болсаң соған шыдаймын. Пәрең жеттің ғой. Иә, рахмет, машина есік арбамен тең болды ғой. Әй, жарайды, жетеді. Не болды соншама? Бір жерім қирап қалды ма? Әй, күйеу бала күңкілдеме. Шаңыраққа қара, баламен оңай емес қой енді. Қойдық, қайнап кесіп қойдық. Ой, мақтап. Сәлеметсіз бе, шеше? Ләйлә, жолдан кейін біраз шаршап қалып едім. Бізде бәрі дұрыс. Сіздер қалайсыздар? Амансыңдар ма? Қане, балам маған берші. Ой, ұйықтап жатыр екен ғой. Жүр, Мақсаттың бөлмесіне апарайық. Түу, сонша қымтағанымен су болып кетіпті ғой. Айтпақшы, тұрсың қайда? Келдің бе? Осында бақшада жүр ғой деймін. Бар, бажанып тауып алайыншы. Біз неге тоспадыңыздар? Сіздерге айтып кетіп едім ғой. Тапқан машинеге Запорожьес па? Оған өлсем де мінбес едім. Сөзесіз, алып жүрем. Ай, күйеу бала, оңай құс кесем жеп тұрсың ғой. Өткендегі уәдеткен дұқиын қайда? Береміз. Қайдан кесіп беремін дедім ғой. Сізден айығанда бетшесің. Енді қашан береміз деп ақтап отырды. Тіпті күпті болды. Қызыл тілімді безей бермей, берсең берсең кетірек. Ойбай, қайнап кесе. Қоймайсыз ғой тегі. Ертең де күн бар шығар. Қайдан білемін? Жарайды, оны да білемін. Есік алдын тазарып қоймай ма? Оо, мама сүйікті ұлың келді. Қашанда қалжыңын таусылмайды. Е, халдерің қалай? Сол жақсы бәрі. Мамам осы Ләйлән қызымен әуре болып жүрген. Немен келдіңдер? Ой, машина мінген шашуам осында туыстары бар екен. Ал Бану жеңгеміз қайда? Бану жеңген жағдай болмай жүр сол. Көп ауыратын болды. О, мама, сәлеметсіз бе? Халіңіз қалай, мама? Амансың ба? Халің қалай? Менде бәрі жақсы, шүкір. Аман есеміз, мама. Анаудың денсаулығы жақсы ма? Иә, бәрі жақсы. Сізге сәлем айтып жатыр. Көз аздап науқастанып қалып еді. Айтпақшыдай, Мақсат қайда? Әй, осында жүрген, алаңдап менің мазамды алып еді. Қайда кетті екен? Жақпай жақсы. Мен онда біраз демалып алайыншы. Бастықтар менен қашанда осылай келгеніне бір минут болған жоқ, жатамын дейді. От мамаң қасында отыра тұрмайсың ба, күнде көріп жүрген жоқсың? Біз елемесең де мамаң көңілін ауламайсың ба? Жарайды, қойшы енді, шаршап келген шығар. Тамақтарың болғанша көз шырымын ала тұрсың. Міне-міне, қашанда осылай сүйікті ұлымды құрметтей бер, біз екінші сорт адамдармыз. Таяғын бір өзгермейсің, ә? Ал демалмады ма, қасында отырайын. Сонда не істеймін? Отыр,
бір жерде тұрады демесе, екеуімізде кездеспегенімізге көп болды. Әлде туған қарындасымен әңгімелесуді намыс көресің. Қашады, шағы олатынды қоймайсың, ә? Қай, қырсақшысың ба жүрген? Қайдан, біздің адам орнығы дейіз. О, көке, сәлеметсіз бе? О, әлия досында екен ғой. Қашан келдіңдер? Мен сендерді қалай байқамай қалдым. А, көшінің аяқ киімін тігіп беремін дегенше, келіп қойыпсыңдар. Сендерді тоса-тоса әбден шаршадым. Иә, Мақсат, халің қалай? Айтпақшы, саған кітап алып келдім. А, Мақсат, кешір, сенің көзілдірігіңді ұмытып кеттім. Ештеңе етпейді, көке. Кітап оқығанда болмаса, бұл маған онша қажет емес. Тіпті бір қиналып бара жатса, мамамның көзілдірігін ала саламын ғой. Кітап демекші, саған детектив әкелдім. Мен оқып көр, авторы чейіз. Көке, өткенде де осы кітапты әкеліп бердіңіз ғой? Рас па? Болмаған екен. Ал Мақсат, сен оны тағы да бір оқып шық. Өте қызық кітап. Көке, мен бұл кітапты жатқа білемін ғой. Жарайды, енді көршілермен басқа кітапқа ауыстырып аларсың да? Ал оларда мен оқымаған кітап қалған жоқ. Дегенмен рахмет, көке, бір жөнін табамын. Қазір мені бір басқа кітап қызықтап жүр. Болғанда кім? Константин Леви. Маған керегі Леви. Леви? Ол кім? Психолог, дәрігер. А, Леви, Леви, есіме түсті. Мақсат, бірақ оның әңгіме кітап емес қой, оны қайтесің? Қайткен несі? Оқимын, бір-екі кітабын оқып тауыстым, енді үшіншісі шығыпты, соны табуым керек. Қызық екен, сен сонда оны түсінесің бе? Түсінбегенде, мені бала дейсің бе көке, онда мінез ұлтты өзгертетін неше түрлі жаттығулары бар, рухани күш береді маған. Түсінікті. Қой, Мақсатжан, сен оны оқып, басында қатырып қайтесің? Мен де соны айтам ғой, қоймай. Таң атқан жоқ жатады, мүйін ұрсып, әрең жапқызам. Жарайт болды, Ерғали демалсын. Кешке келді, совещание отырып едім. Құрсың келді ме? Өткенде шахматтан іште болып жеңіліп қалып едім. Қарымтамды қайтармасам болмайды. Сол Зақымбек екеуі бақшада жүрмей секілді. А, Лелелар да келді ме не? Міне керемет, бәріміз қайтадан жиналдық. Ура! Алмасыңды алып келдіңдер ме? Ой, жоқ, оны үйге қалдырып кет. Жарайды онда, бақшаға кет. Әй, әлия, сен Ерғалиға жаңағыдай сөздер айтпасаңыз, көңіліне алып қалар. Ал сала берші, немеге сонша мән кетіп бара жатыр ма? Жылына бір келгенде отырмай ма бізбен? Жеңгеміз неге әкелмеген? Жеңгеміз тіпті Ләйлә тұрмысқа шығады, тойына да келген жоқ. Мен білсем, жеңгеміз Ерғалиға ертіп мініп алған. Ой, олай демек, бамырды ауыршам дейді ғой. Ой, мама, бекерсіз. Бану бізді не түсінбейді да, егер ағамыз тым ерте жіберген сол жеңгемізді. Енді осы балаларының қызығын көр. Ең бастысы, денсаулығы мықты болсын.
Бану, аз да бауырып қалды. Әйтпесе міндетті түрде келетін еді. Сізге сәлемін айтып жатыр. Хал, бар жақсылық үшін. Мақсат, сен сөзге араласа отырсаңшы, тіптен үндемей отырсың ғой. Ой, ол бүгін бірге отырғанда мәз болып отыр, қанша күтіп тек бір сізденгенін көрсең, айнал-айнал, әбден сағынған екен ғой. Тұрсын, олса тіптен шағын ашпай, сөйле болсайшы, тұрсын. Ол қазір бұл жерде жоқ, тың ұйық бір ойға батты ғой. Әй, тұрсын, сөйлесең. А, мен жәді бірден кедендер ма? Есесіне, Зақын Бекке бала бәрі үшін сөйлеп отыр. Ел тұрыс қой негіз. Көңілді отқанға тез жетсін деймін бе? Ай, ереке деймін бе? Осыға қарап отырсам, салмағымыз шамаласпыз ау осы. Сүмбедің не айтқан келіп отыр? Келіңіз, үйдеміз күресейші. Немене? Немене қой? Болмаса, қол күресейін. Зақын Бекке салса, шешін таса, қайнағасымен көбелікті. Эх, мейлі, мен кі жайсыз ғой. Ал, келесі досты, біздің Жанбалдыз. Менің жақсы көретін інішек Мақсатқа берейік. Қане Мақсат, өзің ұялмай сөйлеп жерсейш. Иә, Мақсат сөйлеу екен. Дұрыс сөйлесін, Мақсат. Бүгін бір ерекше күн болды. Бүгін барлығымыз бірге анамыздың туған күніне жиналып отырмыз. Қандай керемет, осы күнді асыға күтіп едім. Қашан да осылай жүрсек, осы үй қарашаңға қой. Барлығымыз осы жерде туып өстік, қанат қағып ер жеттік, осы жерде анамыз тұрады. Қазір барлығымыз бір адамдай анамыздың қуанышын бөлісіп отырмыз. Баласы артқа шапқанда анасы үйде отырып тақымын қысады дейді. Сендер алыста жүргендеріңмен мамамның есімдері сендерсіңдер, күні түні сендерді ойлаумен болады. Жиге тұрсаңдаршы, сендердің келгендерің біз үшін үлкен қуаныш, мейрам. Ренжітіп алған жеріміз болса кешір, мама. Құдай сені уайым қайғыдан сақтасын. Әттең, әкеміз осы күнге жеткен жоқ. Денсаулығың мықты болсын. Ешқашан қартайма, мама. Әйесі, Мақсат. Осы Мақсатымыз адам болады. Я, кенжетай ғой, осы жамырақтың иесі. Ал сендер жиі келіп тұрды. Ертең сендер кеткеннен кейін үйіміз қос бос қалғандай болады. Мама екеуміз үйдің төрт бұрышына қараймыз да қаламыз. Жиі келіп тұрсаңдаршы, әр кезде 4 сағаттық жол емес пе? Иә, жарайсың Мақсат. Ханамның қасында отырып, көне, нақыл сөздерді үйреніп алыпсың. Негізінде біз ғой бұнда шала қазақтар. Иә, ереке, оныңыз рас. Ал Мақсат, сен әлі бізден құтылмай, бізге әлі зар боласың. Айтпашы, осы бәріміздің басымыз қосылсын десем, сен үйрен Мақсат! Ей! Қарағым, осы сендердің үйлеріңе бұл? Алатын түрлерің бар ма? Ем, салым жатыр ғой шеше. Болмаса, ана фирмам бар, 2 жылда үйінде сатып алам. Бізге мама ақша берем деген, елдемізді кеңейтіп алатын болдым. Әйтпесе қанша мысыл бір бөлмелі үйде үйіндіріс әбден шаршады. Әй, мен олай деген жоқ қой. Я, мам, одан да ақшаңызды бізге берсеңізші, алияларда тар болса да үй бар емес пе? Үші әлі жатақхана тұрып келатыр. Бізде кезінде жатақханада тұрған сөйлегеніміз жоқ. Бәрі бірден келе қоймайды. Бірінші үйден алмен біз ақалар, сонан соң келіп сендерге де жетеді. Бәрі де рет ретімен. Алия, ұялмайсың ба? Сенде үйлерің бар емес пе? Аясаңшы кішкене. Ал менігі аяйды. Сонда мен бір бөлмелі үйден қамалып отыра бермекпін бе? О, қойдыршы, немеге жармаса қалыңдар. Әлі Зақын Бегім үй сатып алам деп отыр. Ақшаны күректеп табатын көрінеді. Кім айтты күректеп табады деп? Ертең сол фирмасы өздерін ақтай алмай жабылып қалуды арап жүрміз. Сонда не? Далада қаламыз ба? Тапқан екенсіңдер. Ой, ол Зақын Бег айта береді. Сендерші? Қашан да осы, кішкентай кезінде көріп келе жатқаным бәрі осы. Қашан да мені бөлесіңдер де, алалайсыңдар да жүресіңдер. Не істедім мен сендерге? Маған не оңай дейсіңдер ме? Бір бөлмелі жатақханада не ас үй жоқ, не жылу жоқ. Әбден тұрдықтап біттім. Маған не жас баламен оңай ғой дейсіңдер ме? Тіпті жаялы қоятын жерде. Ей, Ләйлә, не болды соншама саған? Тіпті өлердегі сөзімді айттың ғой? Жанбаймыз. Сатып аламыз, енді бас сатып аламыз. Сатып аламыз, ақша қайда оған? Әлия, сенің дұрыс емес. Біз пәтерді кеңейтуге кезекте тұрмыз ғой. Аларымыз бірге қалды. Мен деймін одан да ақшаны дайындаларға. Кім алады, сен аласың ба? Ой, бейшара, кім береді саған кім? Сен үй алмақ түгілі қазіргі қызметінде. Қалғаныңа рахмет айт, үй алып шығын көні. Ертең жұмыстан шығып кетсек, о, сонда аласың дейді, білесің ба? Болды, қойды, қойшы, ұрыспашы болды. Мамамның да жаны ашмайды, тым болмаса сені аясаңшы. Құрып қана қалдыңдар ай! Мен қайтейін енді?
шығарма бөлме болып қаңырап бос тұр. Жоқ, сендер Алматы, Алматы дедіңдер де қалдыңдар. Құдды Алматыда алтындар атып жатқандай. Мама, қойшен, бәрі де қызметте ғой, қолдар тимей жүрген шығар. Расында да қойсандаршы бол. Тап бүгін шешетін мәселе емес қой бол. Одан да бір күнді сайлайық. Барлығымыз сол күні келіп үйге ремонт жасайық. Масқара ғой бұлар. Мама, кешірші, мен білген жоқ. 3-4 жылда бір келесің, қайдан білейін деп едің? Сен жиі келіп тұратын шығарсың. Сен жиі келемін әйтеуір. Тұрсын, Зарқынбек, сендер киініп кірсіндер. Жақсылап десеңдер, бір күнде бітетін шаруа. Ал Ләйлә, сенің бұл қылығың тіпті дұрыс емес. Кезекке тұрсаңдар аласыңдар ғой үйді. Бермейсіңдер ме әлияларға? Немене бір ел жұрттан ұят емес пе? Бәрінің кінәлі мен екен ғой сонда. Жарайды, олай болса сен көмектес, ақша бер, біз таласпай ақ қояйық. Қызық екенсің. Ей, мен онда ақшаны қайдан алам? Олай болса бос сөйлеме. Әрине 4 бөлмелі үйің бар. Бізді қайдан түсінбегенсің? Аш бала тоқ баламен ойнамайды деген. Сырттан ақылай тоңай. Көрер едің мен сияқты бір бөлмелі үйде тұрсам. Ой, әлия, үйдеп тұрсың? Ағаң ондай сөзді айтуға бола ма екен? Ұрыспасаңдаршы, не болған сен елге? Әйелі, сен осында келіп тұр. Мен өз бөлмемді босатып беремін. Міне, үй қаңырап бос тұр. Ал Айнұрға өзім қараймын. Мәссаған келіп бос. Бе қайтемін сонда? Сен де осында келіп тұр. Ай, Мақсатай, жұмысты қайтеміз? Саған салса бәрімізді көшірден таянбайсың ау? Білмеймін онда. Олай босса ұрыспай, ән салай қолданда. Баяғыда бала кезімізде барлығымыз жақсы көріп айтатын ән бар еді ғой. Соны айтып берші, мама. Қойшы, енді ән салып ал деп маған. Расында да, мама, айтшы. Кезінде әкеміз сүйіп тыңдайтын бір ән бар еді ғой. Соны барлығымыз бірге қосылып айтайық. Айтшы, мама, біз де қосыламыз. А, ол қандай екен? Ол қандай ән еді? Мен де қосылайыншы. Сен айтпай қойшы, сен құлағыңды айы басып кеткен. Қателіктен ұзасың. Сіз де бір қоймадыңыз ғой. Кешінде бір кісіде ән салушы едім. Ұмыттым. Әбен ұзатып кеттім. Жарайды, қойыңдар ғой. Кәне, мама, басташы. Біз екеуміз бәйшешекте ерте гүлдедік. Қол ұстасып бақыт жырын шертеміз дедік. Қарсы жүріп үйренсек те қар мен жаңбырға. Сезімдей.
Сенікі бос сөз,
Құрбәде, сен тіпті мамам туған күніне байрамыздың басын қоса алмадың ғой. Өзің келдің болды мен шіреніп. Бізді ала кетсек, машина көтере алмайтын едім. Түн болмаса не әкелдің сен мамам туған күніне? Масқара, бір шырт орамал жоқ. Ал мені күйеуім көйлек әперді, көйлек! Келме, мамам ақшалай берем. Ақшалай? Жоқ, сен мамамды ойлаған жоқсың. Біле білсең, сен мамамды емшек тұласың, жаба аузыңды. Білесің бе? Білесің. Сен жай қонаққа келдің, өзіңше жұмыс басысың. Қалғанымыз менсінбейсің, тіпті біз жұмыста қызметте жоқ адамдар. Сен соның өзімшемсің, спамсың. Құдайым ау, тым болмаса бізге соғ әсетті көрсетпеші. Біздің алдымызда бастық әкімді ұмытшы. Қой әлия, неге тұрсың, қайда ұшырақтайсың? Қойама десең өтіп барасың ғой тіпті. Маған ештеңенде керек жоқ. Мен сендер сыйлық алуға шақырды дейсіңдер ме? Жоқ, мама. Мен қазір айтарымды айтып алайын. Енді бір-бірімізді көре-көрмесіміз екі талай шығар. О, қайым екен. Не болды сонша қараспан түндіріп? Еркек адам қайсы еді? Ақшалай берсе де болады ғой. Сен сөзіңе қыстырыла берме, ұшайыңа отыр. Саған деген сөз жоқ. Сіз қыз адамсыз осы. Осы отырыстың бұтсыз шығардыңыз. Біз не үшін келдік мұнда? Ұрсыз үшін келдік пе? Ләйлә, ал баланы, біз кеттік. Зақымбет, Ләйлә, қайда барасыңдар? Қазір бәрі басылады, отырыңдаршы. Айналайын ау, сенің ақылың бар ғой. Сен үндемеш, Әлия Тоғарен тым артық кетті. Ал бәрінен кінәлі мен екен ғой сонда. Қазір мен айтарымды айтып алайын, содан сөз кетемін, ешкім мазасын алмайды. Ал миллион қылмай отыр екенсіңдер ғой қазір. Қойшы, қойшы, Әлия, не болды саған? Кім сенен құтылмай отырған? Сенен басқасын бәрі менен құтылмай отыр. Қазір. Ал құрмет аған, тағы да айтайын ба? Біздің сетін жеңгеміз пайда. Ол кісінің тіпті түрінде ұмытып қалатын болдық қой. Не бүгінгі жиынға неге келмеген? Мамам ол кісінің жанасы емес пе? Әдеп біз ол кісінің тақиясына тар келіп тұрмыз ба? Сол сен қашанда жалғыз келіп тұрасың, тіпті жұрттан ұят екен. Мамам немересін бетінен де сүйген жоқ. Туды деп естідік, шілдеханасын жасаған шығарсыңдар. Ей жаңа айтып қойсаған бамы жеңге жағдайы болмай жүр деп. Жұмысы да ауыр. Содан соң жиі ауырады. Сен маған бүгін сонша неге шүйілдім? Мен саған есеп беретіндей, сен кім едің соншама? Ей, қысқасы, өз жағдайларын жөндеп алыңдаршы. Сендерді қонаққа шақыру керек пе? Сендерді? Ал сендер, отырса дұрыс отыра аласыңдар ма? Бірінші өні жоқ адамға тиісіп, екінші ауызда не келсе, соны оттап масқара болайын дейсіңдер ғой. Қызып алған соң концерт қоясыңдар. Трагедия, драма көріністері дағы бар. Солай ма? Рахмет, мен тойдым. Сонымен болса менен ағалық қамқорлық күтеді. Сендердің бұндай қылықтарынан адам шошиды. Бүгіндікке көлгірсің, мен шын сөйлеген сөзің осы шығар. Рахмет ағатай. Сонымен бізді менсінбейді екенсің ғой. Сонда сен екі аяғын салбырап аспаннан түстің бе? Бәрімізді бір анан үстінемі бөсіп едік қой. Енді неменге біз саған бөтен бола қалдық? Біз еш өзгергеніміз жоқ. Біз сол баяғы қалпымызда біз өзгерген сенсің. Туған іні қарындастарынан жеріп, бізбен бірге туылғанда намыстанатын шығарсың. Арсыз! Немене? Не дедің? Ей, мен бе арсыз! Көке! Ерғали мұның не? Не болған саған? Немене? Қарай көр тілін. Кесіп алайын ба тұрамын. Ей, жұрмай ақ қойсаң деп болады ғой. Ал сен араспаш, неге ұрмаймын мен? Сөзі сүйектен ұрып, сүйектен өтеді. Ұрғанды көрсетемін мен әлі оған. Ал, қырғызбандар ғой болса. Қырылыңдар. Жақсыздар, қасиеттерің жоқ. Ай, қайтемін осы сендерді. Ойсаңдаршы! Не болған сендерге? Көке, Әлия, бір келгенде бір-бірлеріңе айтатын жерің осы болғаны ма? Мен түсінбеймін. Неге бір-бірлеріңді қорлайсыңдар? Неге? Неге? Бұрынғы татуластық қайда? Бір-бірімізге деген бауырластық, бір-бірімізге деген ағайындық қайда? Неге соншама суынып кеттіңдер? Құдайым ай, қазіргі жағдайда сендер бір-бірлеріңе мүлдем бөтенсіңдер. Бөтенсіңдер деймін ау, тіпті жаусыңдар. Үш қайнаса сорпасы қосылмайтын көршілер сендерге қарағанда әлдеқайда тапқыр. Ал оның қасында біз бір анадан, бір әкеден туылдық емес пе? Мен осы мамамды қояр да қоймай, туған күніңді өткіз, туған күніңді өткізсін деп көндіргенді. Мен барлықтарға бірдей телеграмма хабарласын жібердім. Баяғыдағы тату тәтті сирек сөздерімді еске алсам деп едім. Ал енді міне, мен түсінбеймін. Адамда ер жетіп, семья құрып, бөлек шыққан соң суынып кетуі керек пе? Туған анасын, қарындасын, бауырын ұмытып, қол үзіп кетуі керек пе? Ондай заңды кім шығарды? Әлде бұл табиғаттың заңы ма? Ондай болса, ондай заңның көктемге да керегі бар ма? Шіркін ай,
Баяғыдағы бала күніңіз естеріңде ме? Әлия, осы көкем қатты ауырып, өлім аузында жатқанда, сен үш күн бойы көзіме қасында отырғаның есіңде ме? Сонда әкем де, анам да үгіттеп сені жатқыза алмай қойып еді. Ал сен де әйелі, жазғы демалыста лагерге бармаймын деп бастатқаның есіңде ме? Сонда көкем жазып шыққанда, қуанышымызда шек болған жоқ еді ғой. Естеріңде ме? Енді не болды сендерге? Сондағы қимастық, бір-бірімізге деген ыстық сезім қайда? Әлия, сен кішкене кезіңде емізігіңді іздеп жылағанда, ағам тілін беріп уатады екен ғой, мамам талай рет айтқан. Ал мен талдан құлап, омыртқамды зақылдап алғанда, мені кезек-кезек көтеріп жүрісетіндер ғой, естеріңде ме? Соңғы рет, бір адамдай туысқан екеміз, ағайындас бауырлас екеніміз, әкеміз өлгенде ғана білінді. Сонда қалай балағаттаспай, тату тұр үшін, міндетті түрімізде біреуіміздің өліміз керек пе? Қойсаңдар сенді, не болған сендерге? Мамам да ренжіп кетті. Қайда кетті екеніміз? Кешіріңдер. Сен неге ренжімей отырсың? Бағана шешетіп сөйлегенде сондай жүрген бас аяғым. Ноқталаған өгізей, жүздесе жүре бересің бе? Тоқтандыр, намыс қайда бажеке? Отырыңдар, еш қайда кетпеңдер. Әлия, кешірші мен, қолымның қалай көтерілгенін байқамай қалдым. Уақыт болса, біраз болып қалды. Бұл отырыстың мәні де сәні де кетті. Ләйлі, ал бала, біз қайттық. Әу, бажеке қайда? Отырсаңдаршы? Отырыңдар, тақын деп тұрсын, барлығын отыр, еш қайда кетпеңдер. Бұл жерден кететін адам мен. Мен кетуім керек. Ертең лекциям бар, совещанием бар. Балымды өте жалғыз отыр. Тез бар да қайт себет. Той, ой, шынсыз деген бастан асады. Қате өзі. Ешқандай жұмысым жоқ. Әлия, сенің жаңа айтқан сөздерінің барлығы да рас. Жолдастардың алдында абыройыңды түсіп қалғаны да рас. Сендерді ұмытып, суына бастағының да рас. Сендердің араларындағы ең бақытсызы мұна менмін. Иә, мен бақытсызмын. Бәріне кінәліана бану. Сен жана, мамам немересін көрмеді деп айыптадым. Қалай көреді? Егер өзім жылына бір ақ рет көріп отырсам. Соңғы рет таяуда көрдім. Бұғаның төрт күніне апарып тастаған. Ауру түгілі сайтаны да жоқ. Жылдың 12 айының 3 айында үйде отырамын отырмайма білмеймін. Қалған күннің барлығы қыдырысты. Әттен шаршады. Шынымды айтсам, бір жыл болып қалды. Дәл осылай жалғыз болып жүргеніме бір жыл болды. Жағдай осылай. Мұна өмірдегі ең зорлады мен шығарын демен. Бірақ менің де өткен зорлар бар екен ғой. Шабалғын дүшетесіз. Ал әлі, енді қайтер екенсін. Өмірмен ойнаға болмайды. Өмір бәрі бір өз деген істемей қоймайды. Өмірмен күресу үшін қажымас қайрат, талмас күш жігер керек. Ал менде, мына менде, ондай күш жоқ. Күшім болса күрес, тай таласып тұрыс. Болмаса, өз өзіне қой. Үлкен күрес. Сізде де ондай күш жоқ екен. Енді қойыңыз өз өзіңізге. Үлкен күрес. Ей, бажеке, кәндете бастадым ғой өзі. Жабаусыңды, оған ақыл айтатын сен емессің, білдің бе? Иә, білдік. Сіздің де кім екеніңіздің. Отырыс бойы, сізді тыңдаумен болдық қой. Сол да маған жетті. Мен дәл бүгінгідей туған ағайыныма, немесе қарындасыма, кейде жұртқа мазақ күлкі болатындай сөз айтпаймын. Әжібер сіздің ана күйеуіңізден артық. Әй, бажа, қоймадың ғой ғажа. Білген кезде айтайын, не еткен едің қазір? Мен байқап сөйлейін, бишара. Не істейсің ал, төмен есесің бе? Жоқ, мен ондай ақымақ емеспін. Көрдің ғой төбелесті, көрсеттіңіздер ғой, бүкіл семья болды. Болмаған жеткілікті
Ал кезінде ше. Кезінде талай мені қорлап едіңіздер. Мен алғаш күйеу бала болып келгенде, мені менсінбей, дөрек сөйлеп, мені жақтырмай. Одан кейін, Ләйләнің бағашылмады, сорлады деп. Ал сендер, жоғары білім бар азаматтар, қалталарында көк тиындар да жоқ. Сол, аға білімдеріңді нанға жағып есіңдер ме? Көрелім әлі, бір-екі жылда мен машинада үйде сатып алам. Сонда сендерге пысқырып та қарамайын. Көрелім сендерді. Содан кейін сендер. Ахмет, жетерен тоқтар. Жапшаузыңды, жетер. Асықпа, қалған мен саған үйге барғанда айтамын. Сен бері кеш бер. Мама, тоқтар! Кетіңдер қане, бірін қалмай босатыңдар үйді. Қырық пышақ болған ұрыстарыңды көргенімше, әй, өлгенім артық әді. Құдайым ай, қартайғанда жазғаным осы меді. Не жазып едім мен саған? Әй, әкелерің екеуміз, бар жақсылықты бойларыңа сіңіруге тырыстық. Алла құла демей, осылар ештеңеден қалқыпасын, тарылмасын деп, қолымыздан келгенше тырысып бақтық. Енді міне әбденге жеткендерінде көрсеткен құрметтерің. Әкелерім мына сұмдықты көрмей кетті дүниеден. Бақыт екен, құдайым ай, көзің бар болса алмайсың ба тезірек? Шығыңдар! Кеттен жетмен сендерге бірінде де көргім келмейді. Мама, қойшы енді. Қазір бәрі де басылады, бәрі де таты басады. Кешірші бұларды. Сен де жоғал көзіңнен. Сен де жетістірген жамалын төбе шашына қатқан сен. Жоғал жай көзіңе көрмей. Сол уақыттың өзін ашып өзінен, ұсынай тамаша қойындарымыз бе дайындарымыз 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 б
Енгізі көр жағдайда елең келмейді. Себеп көлекі жағында қалып кетеді да, ол кісінің өз. Ал мұна еңбектің бәрінде саған сол кісінің арқасы. Енді мен ал, қазір кешірмен ана кетінде қызы өте ерекше атап өткенде ананың образын саған мен де сондай алмас едім ананың сондай. Өте керемет балалардың еңбектер жана берсін, жұлдыздар.
Сонымен қатар Дидар ағай, сізге үлкен рахмет. Бұл негізі Дидар ағайдың еңбегі, сол кісінің жемісі деп ойлаймын. Балаларға айтарым, бұл сіздерге деген, болашаққа деген тағы да бір мамандық. Қазір мысалы бізде кино жақсы дамып жатыр ғой, театр, драма жақсы дамып жатыр. Сіздерге Дидар ағайларымыз өмірге деген тағы бір жолды, үлкен жолды ашып отыр деп есептеймін. Сахна деген ол киелі, бұл жерде үлкен мына қазақтың жүректен шығатын сөздің құдіреттілігі көрінді. Осы қойылым арқылы, құрметті балалар, қазір заман өмір дейміз, өмір деп қоямыз, бірақ негізінде барлығы адамға келіп тіреледі ғой. Адамгершіліктерінен айырылмаңыздар, әке-шешені жоғары бағалаңыздар. Өмір бірақ рет беріледі. Сол өмірді жаңағыдай өз орнымен, өз деңгейімен қолдарыңыздан келгенше бір-бірлеріңізге қамқор болып өткізілеріңізге шын жүректен тілектесім. Жаным творчестваға, драмаға жақын. Мына Алматыда Абит Мүсірепов атындағы балалар жасөспірім театры бар, білесіңдер ғой балалар, иә? Сонда Шығыс Айтбановтың Қызыл Орамал шынарым деген қойылым болды. Алматыда барып көріп жыладым мен. Қазір де жыладым да, бірақ кішкене тиіп қалды жаным. Олар кәсіби мамандар. Мен айтайын дегенім, талант пен дарын ол диплом неге қарамайды? Ол Алла Тағаланың берген нәсібі, бақыты. Мен бар ғой, ішіне керек сабақта жүгіруден шығарып кейде. Сіздердің шығармашылықтарыңызға міне көптің тағзым басын деп. Біріншіден, екіншіден әріптесім Дидар ағайға еңбегі жаны берсін. Осы кісінің еңбегі. Осыдан естеріңізде осы алғашқы махаббат деген болып еді ғой. Былтырғы бітіруші Жансерік ойнаған спектакль. Содан ағайға айтатын, ағай жиі-жиі болып тұрса екен, осындай-осындай шығармалар болып тұрса екен дейтін. Сіздердің жұлдыздарыңыз жарқын болсын. Мен өзім тоқтым ішіне керек бар ғой. Мен әлі де болса, жасым осыған келсе де, бүгін жұлдыз жаңа деп айтқан, киноға түскім келеді менде. Театрда ойнағым келеді менде мысалғышы. Бірақ енді жаным осыған жақын болғаннан кейін айтып отырмын. Барлықтарыңызға рахмет, міне, рахмет сіздерге. Кәдімгі бар ғой, сезім бар ғой. Ана театрда отырғандай ғой, кәдімгі. Дауыстарымен жақын-жақын образға кіріп беріліп жаңа тоқташы ба деп жылап жаңа деп. Рахмет сіздерге. Мен де бір-екі ауыз сөз айтқым келіп отыр. Мен ең біріншіден көрермендер сіздерге көп алғысым білдіріп келеді, өйткені сахнада отырып ойнап жатқан кезде сіздердің эмоцияларыңыз, сіздер бізді қалай қабылдайсыздар, олар біз үшін өте құнды. Шынымен, өйткені біз кеше мысалы дайындық кезінде зал ешкім жоқ, өзіміз дайындалған кезде басқаша еді. Ал қазір біз әр ойнаған сайын, әр минут сайын сіздердің эмоцияларыңыз бізге күш қуат береді, ол шын. Сіздер қалай бізге реагируете десіздер, сіздердің бізге күлетін жерде күліп, тыныш отыратын жерде монолог оқыған кезде тыныш отыруларыңыз біз үшін өте құнды. Және де қазір сіздердің ашқапалықтарыңыз біз үшін өте бағалы нәрсе. Сіздерге көп-көп рахметімді айтқым келеді. Және де осы бізге музыка қойып отырған Бауыржан ағайға көп алғысымды айтқым келеді. Ең бастысы әрине Дидар ағайға көп алғысымды айтқым келеді. Осы драма үйірмесінде қатысып жатқаныма мен осымен осы жылы 4-ші жыл болып жатыр. Драма үйірмесінде Дидар ағай 4 жыл бойы өзіме ұстаздық етіп жатыр. Мына балдарға да ұстаздық етіп жатыр. Көптеген спектакль, қойылымдар қойдық. Бірақ шынында да бүгін қойған нәрсе ол өзім үшін де барлығымыз үшін жаңа нәрсе болды. Өйткені біз бұған дейін енді білетін шығарсыздар. Хандарды, батырларды, тарихты көрсететінбіз. Бірақ енді эксперименталды деп өзіміз үшін де қойып көрдік. Және де өте сәтті шықты деп ойлаймын. Көп-көп рахмет сіздерге.